Қарлығаштың құйрығы неге айыр? Бұл ертегіні білмейтін адам жоқ шығар сірә. Халық ертегісі негізінде жасалған тұңғыш қазақстандық мультипликациялық фильмді үлкен де кіші де сүйіп көреді. Міне осы картинаны қызылордалық оқушы Ақерке Шуақбай тереңірек зерттеп, қанатты достың құйрығының айыр болуын математикалық тұрғыда дәлелдеді. Аңызда қарлығаштың құйрығын айдаһар тістегендігі өте нанымды көрсетіледі. Ақерке де бала кезінде бұған шүбәсіз сенетін. Бірақ ол қазір киелі құстың құйрығының жаратылысында айыр екендігін геометриямен дәлелдеді. Қанатын жазған кезде біз кәдімгі қазақша желпуші ғой, верге ұқсас параллель сызықтар пайда болатынын байқаймыз. Осы қайтадан біз қанатын жазған кезінде олар бір-бірдей вертикаль бұрыштар пайда болады да, қайтадан әрі-қарай бір нүктеде қиылысып, әрі-қарай сызықтар пайда болады. Осы жаңалығын ғалымдарға ұсынып, олимпиадада жеңімпаз атанған Ақерке 11-ші сыныпта оқиды. Қазір облыста жаңадан ашылған олимпиадалармен қосымша білім беру орталығында ұлттық сынаққа әзірленіп жатыр. Мұнда Ақерке секілді кілең ғылымға ден қойған жеткіншектер. Олар өзара тәжірибе алмаса отырып, білімін тереңдетуге тырысуда. Мектепті бітіргеннен кейін ұлттық бірыңғай тестіден жоғары балл алсам, еліме елеулі, халқыма қалаулы азаматшалардың бірі болғым келеді. Шығыстану факультетін жетік меңгергім келеді. 5-ші таңдау пәнім ағылшын тілін үйреніп жатырмын. Жаңаорған ауданындағы Талдысу жазғы тынығу лагерінің базасында орналасқан қосымша білім беру орталығына барлық аудандардан оқушылар келеді. Олардың әрқайсысы 10 күннен оқытылады. 4 маусым бойынша осында 10 күннен оқытылды. 300-ден астам бала осы жерде білімін көтерді. Соның ішінде атап айтатын болсақ, осы 10 күннің ішінде оқушылардың жалпы әдепке келгендегі білімнен қазіргі кездегі білімі 3-4%-ке дейін жоғарылады. Білсем, көрсем, үйренсем деп талпынған жас жеткіншектер үшін бұл үлкен мүмкіндік. Білім беру орталығында оларға облыстағы ең үздік, ең тәжірибелі мұғалімдер дәріс береді. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.